Махмұд Қашғари мектеп лицей 10 Г сынып оқушысы, Мағжан оқулықтары қатысушысы. Түркістан өлеңі. Түркістан. Екі дүние есігі ғой. Түркістан, ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған түріктің тәңірі берген несібесі ғой. Ертеде Түркістанды Тұран дескен, Тұранда ер түрігім туып өскен. Тұранның тағдыры бар толқымалы, басынан көп тамаша күндер кешкен. Тұранның тарихы бар отты желдей, заулаған қалың өрттей аспан өрлей. Тұранның жеріменен суы да жат, теңізде терең ауыр ой бергендей. Тұранның жегі шексіз шөлі қандай, теңізде терең жоқ көлі қандай. Тұранның дария талған өзендері, тасыса шөлді басқан селі қандай. Тұранның таулары бар аспанға асқан, мәңгіге басын аппақ шаштар басқан. Бауырында ерке бұлақ салды ойнақ, жаралы таудан аққан салған жастан.